Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Самал Жантемір. Қазақстан Дүниежүзілік банктен 1 миллиард доллар қарыз алады. Бүгін мәжіліс депутаттары Қазақстан Республикасы мен Халықаралық қайта құру және даму банк арасындағы қарыз туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасы мақұлдады. Келісімге осы жылдың 17 ақпанда қол қойылған болатын. Оған сәйкес Дүниежүзілік банк еліміздің экономикалық әлеуетін арттыру үшін 1 миллиард доллар мөлшерінде қарыз бермек. Қаржы министрі Бақсұлтановтың мәлімдеуінше, ол ақша үкіметтің стратегиялық жоспарларын орындауға жұмсалады. Қарыз 20 жыл өтеу мерзімімен беріледі. Мәжіліс келісімді бірауыздан қолдады. Енді заң жобасы сенатқа жолданады. Қаржылық шарттарға сәйкес қарызға қызмет көрсетуді және оны өтеуді республикалық бюджет қаражаты есебінен жүзеге асыратын болады. Аталған қарыз қаражаттары бекітілген бюджет тапшылығы жағдайында макроэкономикалық тұрақтылықты және мемлекеттік қаржының теңгерімділігін, оның ішінде республикалық бюджеттік бағдарламаларды уақытылы қаржыландыруды қамтамасыз ету мақсатында маңызды болып табылады. Атырау облысының Құрманғазы ауданындағы Ақкөл ауылында үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында іргесі қаланған керамзит зауыты небары 2 жыл ішінде ішкі нарықтан өз орнын алып та үлгерді. Осы заманғы озық технологиямен жарықтандырылған кәсіпорын өнімдері аудан сұранысын толық қамтып қана қоймай, енді облыс орталығынан да тапсырыс ала бастады. Шалғай ауылда сапалы әрі сұранысқа сай өнім өндіріп жатқан зауыт жұмысымен тілшіміз Бекен Әлірахым танысып қайтты. Құрылыс саласы үшін арзан әрі сапалы өнім өндіріп отырған керамзит зауыты 2 жылдың ішінде аудан аумағын толық қамтып үлгерді. Ендігі мақсат өрісін кеңейтіп бүкіл облыстың құрылыс нарығына шығу. Индустриалдық карта шеңберінде жүзеге асқан жоба құны 50 миллион теңге. Мұны кәсіпкер мемлекеттің демеуімен 6,5% жеңілдікпен алды. Үкіметіміздің үдемелі инновациялық даму бағдарламасына сәйкес және бизнестің даму жол картасы 2020 бағдарламасына сәйкес керамзитный гравий, яна керамзитный блок шығаратын жоба қолға алынған болатын. Бұл жұмыс 2014 жылы басталған. Күні бүгін қазір жұмыс толыққанды жұмыс жасап тұр. Құрылыс материалдарына қажетті шикізат Ақкөл ауылындағы табиғи қызыл топырақтан алынады. Кәсіпорын соңғы үлгідегі заманауи технологиялармен жабдықталған. Тауар бәсекеге қабілетті болу үшін өнім сапасы мамандардың жіті бақылауында. Зауытта қазір керамзит қиыршық тастары мен кірпіш шығарылып жатыр. Керамзит өнімі жеңіл әрі бойына жылу тартатындықтан тұрғын үйлердің едені мен шатырына төселеді. Сондай-ақ жеңіл әрі ыңғайлы кірпішке де құрылыс нарығында сұраныс жоғары. 40 адамдай шоусында жұмыс жасайды. Қазір кезде өнім жақсы шығып тұр. Қазір сапалы, өтеуі де жақсы. Енді алға қарай да солай жұмыстана береміз. Осы ауданның болмаса облысында осы қажеттілігін адамдардың басқа да құрылыс мекемелерінің қажеттілігін өтейміз деп ойлаймыз. Қазір зауыттағы екі цех толық қуатында жұмыс істеп тұр. Жылына 50 мың текше метр керамзит және 20 мың дана кірпіш шығарылады. Жергілікті құрылыс нарығынан ойып тұрып орын алған кәсіпорынның болашақ даму жоспары бар. Шалғай ауылдан дайын өнімді тасымалдау қиындықты туғызғандықтан биыл облыс орталығынан тағы бір зауыт салу жоспарланып отыр. Бұл жоба жүзеге асса, кәсіпорынның өндірістік қуаты 2 есеге артып, жұмысшы саны да 80 адамға дейін жеткізілмек. Бекен Әлирахым Әзілхан Уахитов, Атырау облысы Құрманғазы ауданынан 24 кезет. Хабарымызды жалғастырамыз. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында ғаламды қауіпсіздік мәселесі қызу талқыланып жатыр. Сыртқы істер министрлерінің кездесуі 2-ші аптаға ұласты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлем 21-ші ғасыр манифестіне бұл жолда айрықша назар аударылды. Маңызды жиынға қазақстандық делегацияны сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов бастап барды. Ол өз кезегінде қауіпсіздікті сақтау бағытындағы еліміздің негізгі ұстанымдары жөнінде баяндап, елбасының ядролық қаруға қарсы бастамаларын тағы бір мәрте еске алды. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының бірінші орынбасары Ян Элисінің айтуынша, соңғы 10 жылда әлемдегі азаматтық қақтығыстардың саны 3 есе артқан. Бүгінде 125 миллион адам гуманитарлық көмекке аса мұқтаж. Сондай-ақ кездесу барысында елбасының Біріккен ұлттар ұйымы лаңкестікке қарсы коалиция құру бастамасының маңызды талқысы алынды. Еліміздің делегациясы тың бастамаларды жүзеге асыру жолдарын қарастырып, тараптар пікіріне құлақ асты.
This is a very important event because all our countries. Бүгінгі шараның маңызы өте зор. Себебі тап қазіргі таңда күлі әлем халқы сан қилы қиындықтарды бастан өткеруде. Жастардың жұмыссыздығы мен радикализмде өршіп тұр. Біз осындай түйткілдермен бірлесе күресуіміз керек. Қазақстан мен өзара ынтымақтастық пен әріптестік қарым-қатынастың да орны бөлек. Еуропа одағы қазақ елімен экономикалық, саяси, энергетика және адам құқықтары бағытындағы байланысты дамытып отыр. Сирияда оқ атуды доғару туралы келісімнің күшіне енгеніне үш айға жуықтап қалды. Алайда содырлардың уысындағы кейбір аймақтарда әскери қимылдар әлде жалғасып жатыр. Солардың бірі Алеппо қаласы. Мұнда 5 мамырда жарияланған тыныштық тәртібі тағы 48 сағатқа ұзартылды. Алайда жергілікті тұрғындардың атыс шабыстың толық тоқтатылатынына сенгісі жоқ. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагендиева тарқатады. Мынау Алеппо қаласы. Кезінде Сириядағы ең ірі сауда орталықтарының бірі болған шаһардың бүгінгі кейпі осы. Әуе шабуылдарынан кейін мұндағы үйлердің көбісі үйіндіге айналған. Азық-түлік тапшылығы сезілуде. Оқ атуды доғару тәртібі енгізілгеннен кейін мұнда гуманитарлық көмек жеткізу біраз жеңілдеп қалды. Алайда қуанып жатқан тұрғындар жоқ. Олар атыс шабыстың толық тоқтатылатынына сенбейді. Өйткені тыныштық тәртібіне қарамастан шаһардың Азагра ауданы минометпен атқыланған екен. Шын мәнісінде оғытпау тәртібі сақталып жатқан жоқ. Өйткені мұнда күн сайын зымырамен атқылау дерегі тіркеліп жатады. Осы атыс шабыстың кесірінен жұмысымыздан айырылдық. Халықтың берекесі қашқан. Мұнда соғыстан зардап шекпеген бірде бір адам жоқ. Жалпы Сирияда оқ атпау туралы бітім 27 ақпанда күшіне енген болатын. Алайда Алеппо қаласындағы жанжалдасушы тараптар тек 5 мамырда ғана қаруын тастады. Өйткені шаһардың батыс бөлігін үкімет жасағы бақыласа, шығыс бөлігі әлі күнге дейін Джабхат ан-Нусра лаңкестік тобының уысында қалып отыр. Бітімнің бұл ұйым мүшелері мен Ирак пен Левант лаңкестік тобына еш қатысы жоқ. Оларға қарсы әскери іс-қимылдар жалғаса бермек. Біз атыс шабыстан әбден шаршадық. Оқ атпау туралы бітімнің ұзартылуы көңілімізге тыныш өмір туралы үміт отын ұялатады. Біз қалада еш алаңсыз серуендеп жүрсек деп армандаймыз. Бұл жағдай жанжалдасушы топтардың барлығы бірдей қаруын тастағанда ғана мүмкін болады. Оқ атпау туралы бітімге 99 елді мекен қосылған. 2.5 ай ішінде 7000-ға жуық содыр қаруын тастады. Тізе бүгіп бітімге келген қарулы топтардың саны 53-ке жетті. Сондай-ақ 500-ге жуық елді мекен содырлардан азат етілген. Ал өткен аптада үкімет жасағы Алеппо мен ел астанасы Дамаскты қосып тұратын стратегиялық маңызды Хантуман елді мекенін Хомс провинциясынан 120 шақырым жерде орналасқан Эш-Шаэр газ кенішін өз бақылауына алды. Дегенмен 27 наурызда Пальмира қаласының лаңкестерден азат етілуі Сирия әскерінің ең үлкен жетістіктерінің бірі саналады. Жуырда көне қаланың амфитеатрында отан үшін от кешіп, ажал құшқан ұландардың рухына арналып концерт өтті. Игі шараға елдің қарулы күштерінің музыкалық ансамблі мен ұлттық симфониялық оркестр және музыка университетінің хоры қатысқан. Ал сырт елден Ресей халық әртісі Валерий Георгиевтің басшылығымен Мариин театрының симфониялық оркестрі өз өнерін көрсетті. Жұлдыз Атагелдиева, Жадра Джазина, 24 кезі. Отан үшін от кешіп, қан майданға қатысқан қарт майдангерлердің жыл санап қарасы сиреп барады. Оларды құрмет тұтып, көзсіз ерліктерін есте сақтау өскелең ұрпақтың ұлағатты парызы. Тілшіміз Зарига Ташенова Ұлы Отан соғысының ардагерлері. Астаналық Мария Полторацкаямен кездесіп, сұрапыл соғыс жылдары бастан кешкен естеліктерін есіп қайтты. Соғыс басталды деген суыт хабар жеткен бетте 17 жастағы бойжеткен Мария Полторацкая еш ойланбастан әскер қатарына қосылуға ниет білдірген. Алайда кішкентайынан тыңшы болуды армандаған қыз жасы келмегендіктен кері қайтарылды. Бірақ бұл жағдай қайсар қызды жасытпады. Керісінше жігерленген ару пойыздың ішіне тығылып жауға төтеп беруге аттанды. Комсомол ғимаратының алдында өтіп бара жаттым. Жастар әскерге аттану жайлы әңгімелесіп тұрды. Мен ішімнен шешім қабылдап, үйге қайтқан соң анама хабарладым. Әрине ол жылады. Өйткен әкем мен ағам соғыста шайқасып жатты. Сол күні Новороссийск бағытында жүретін пойызға отырдым. Жеткен соң мені Балаклава мектебіне оқуға жіберді. Кейін Қара теңіздегі флотқа қызметке тұрдым. Су астында жүзетін қайықтарға атуды үйреніп алдым.
Біраз уақыттан соң Мария Полторацкая флоттағы орталық бекеттің командирі атанды. Ол суға жүзіп жүрген жаудың барлық кемелерін анықтап, олардың көзін жоюға міндеттеді. Оның жанында тағы 21 қыз жұмыс істеді. Қан майданның зардабы әлі күнге дейін көз алдымызда, дейді ардагер. Біз фашистердің кемесін атып суға кетірдік. Оның бәрін біз бункерде отырып жасадық. Тазауа жоқ болды, жаудың қайықтарын өткізіп алудан қорықтық. Бәріміз бірігіп жұмысымызды адал атқаруға тырыстық. Әр секунд біз үшін маңызды болды. 8 мамыр күні таңғы сағат 4-те Қара теңіз флотында дабыл қағылды. Соғыс аяқталды. Бұл ұмытылмас ең бақытты сәт. Бір жылап, бір күліп аспанға оқ атып қуандық деп еске алады ардагер ол күнді. 5 жылға созылған сұрапыл соғыс біткенімен Мария қызметін тастаған жоқ. Флот басшылары оның кәсібилігі мен батылдығын жоғары бағалап, сол жерде жұмысқа тұруды ұсынды. Мария көп ойланып, одан бас тартуға мәжбүр болды. Дегенмен әскери қызметті сағынған қария сол шешіміне қатысты өкініш білдіреді. Вот в такой форме, тельняшка, вот это я была носила её в течение всех лет служения в армии. Дариға Ташынова, Ербол Дайыров, 24 кезет, Астанадан. Құрманғазы оркестрі Астанаға әзірше қоныс аудармайды. Бұл жөнінде орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптары оркестрінің басшылығы мәлімдеді. Шығармашылық ұжым өкілдерінің айтуынша, тап қазіргі таңда оркестр алдында елордаға көшу мәселесі тұрған жоқ. Есесіне ертең Сарыарқа төрінде тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған Ұлы дала мұрасы атты дүбірлі концерт қояды. Мерекелік кеш ұлттық және классика, этно-жаз деген 3 бөлімнен тұрады. Әлемдік сахнада өзіндік бағыт-бағдары бар. Этно-жаздың Қазақстан көрермендеріне ұсынылуы жаңашыл әрі талғампаз тыңдармандарды тартудың бір әдісі, дейді оркестр өкілдері. Этно-жаз, оның бәрін біз эксперимент ретінде неге көрмеске? Біз өзіміздің төл өнерімізді әрқашанда қолдаймыз, біз оған парызбыз, бірақ бір орында отыруға болмайды. 21-ші ғасыр әрдайым осы айтады ғой, заман өзінің ағымен келеді. Сондықтан да осындай бір жұмыстарымыз бар. 82 жылдық тарихы бар Құрманғазы оркестрі араға 18 жыл салып, екіншін таспасын шығармақ. Сондай ақ келер жылы экспо көрмесі барысында туристерге өз өнерін паш етпек. Репертуарында 4000-нан астам өнер туындысы бар ұжым, соңғы жылдары Еуропаның 80-ге жуық қаласына гастрольдік сапарға шығып, шетелдік көрерменнің қошеметіне бөленіп қайтқан. Венада тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай Қазақстан киносының күндері басталды. Еуропалық көрермендер назарына отандық кино өндірісінің ең жарқын туындылары ұсынылады. Олардың арасында атаңызға айналған әнші мен композитордың өмірі туралы Біржан Сал және Оскар сыйлығына ұсынылған Жаужүрек мың бала фильмдері бар. Аталған шараны Австриядағы елшілігімізбен Қазақ фильм киностудиясы бірлесе ұйымдастырған. 3 күнде қазақстандық режиссерлердің шығармаларымен 800-ден астам адам танысады деп күтілуде. Барлық фильмдер түпнұсқасында қазақ және орыс тілінде көрсетіліп, ағылшын тіліндегі субтитрмен қоса жүреді. Ал Венадағы қазақ киносының күндері Ермек Тұрсыновтың «Шал» картинасынан басталды. Философиялық мағынаға толы осы өсиет әңгіме ұлы даланың даналығына негізделіп, адам баласы табиғат заңдарына сай өмір сүру қажеттігін еске салады. Фестивальдегі басты мақсат еуропалық көрерменге түсінікті тілмен халқымыздың салт-дәстүрі мен төл мәдениетіміздің ерекшелігін жеткізу болмақ. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта қайта жаһан жаңалықтарымен жүздескенше.